оқытушы халқы білім беруші. Сол сөздердің ақиқатлығын Мирослава Казаковадай халқымыздың бұ тармақта білек тұрып ісілейтаған адамдарының өткен яшау ем іс жолдары ақында шатлайдылар. Мирослава қауға йылдардың баласы. Ол 1942 жылдың көкөк айының 18-інде көмісленіп аққан келіншік суының яғасында қонған. Бұрынғы ноғай жұрты Шабаз ауылында әскершідің әйелінде туған. Тешкеріп қарап түз айтсаң, ол маған жәрдем еткен демеді деп ойлаппын мен. Өзінің яшауыман, өзінің құлықты сүйгенімен, өзінің терең адамлығыман, өзінің қайдам адамман келісіп білгенімен. Мен 88-ші жылда мында еркен шақырда құлық өтіп басылған заманда мен таныған, мен білген, менім қасыма келіп құлыққа қолымды алып қайырлы сағатқа кел деп айтқан адамлардың бірі еді. Мен ертеден де оны біле танимын. Адыға білді, райкомда қол өткен заманнан, апкомда қол өткен, со бізім халқымызда, емен халқымызда деп айтамын, бізім халқымызда сонды сыйлы адамлар бар деп, ол школда математикадан оқытушы болып өте таниды қол. Яшауда деп қарасаң, математикадан оқытқан адамлар, олар өзінің құлығының есабына көре, біраз қат адамлар боладылар, біраз турашыл адамлар боладылар, олардың кеспелері сондай болады. Математика дегені түз ілімі, оның өзінің жорығы бар ілімінің. Сол ілімімен күрескен адамлар өздерінің жорығы басқа болады. Мирослав Алиевнан айтсаң, ол көтір яқтан алып қараған заманда терең адамлығы болған адам еді. Құр мен математикадан оқытушы болып өте, менің өзімнің құлығым бар, мына заттан басқа зат аңламаймын деп, құр со өзінің құлығыман, құр соман нетіп қамай таң еді. Адамлығы да бар еді. Бірінші ол ана, ару бала өстірген. Ол әрбір балаға да оқытушы болмай ана болып тұра таң еді. Балларман да тіл бірігісіп, сөйлесіп, амалын тауып білет әнеді, аңлатып білет әнеді. Аталар аналарман да тіл бірігісіп, сөйлесіп, аңлатып білет әнеді. Олардың үреклеріне, ақылларына, басларына орысшадан көшірген заманда ашқышын тауып білет әнеді. Мирослава Еркінхалқ ауыл мектебін бітірген соң Қарашай Шәкеш педагогикалық университетінің физика-математикалық факультетіне оқуға түскен. Жоғары оқу отанын жетімісілі бітіріп, қолына оқытушының кеспілі дипломында алған. 1-2 жылдан 6-7 класслардың оқушылары үшін алгебра бойынша ілімі тергеу құрлығын жазған, ем ол Москва қаласында Саулай Россиялық оқытушылар оқуларында да сыйлы орынды алған. Белсінді ісі үшін деген правительстволық барғыға тиісті болған. Награждается Казакова Мирослава Алиевна. К сожалению, другие очки не одела, мне плохо слышно. Большое вам спасибо за то, что вы к нам приехали и вот почтили своим присутствием наше мероприятие. Носите с удовольствием медаль, да. Не можем похвастаться, что она сейчас у нас в реестре наград. И она дает какие-то полномочия, расширенные, как это было раньше. Но это эксклюзивные медали, и больше вы их нигде не увидите. Награждается Алабина Юлия Федоровна. Мирослава Казаковадың ілімі емгератушылық әрекетін үлгі кепте көрсету мұратпан, Қабарты Балқар телевидениесі де бірнеше интервью жазған. Давайте поговорим об одном из главных событий в образовательной сфере нашей страны. Это форум «Всероссийский. Образовательная среда 2014». В этом году проходил он в 16-й раз. Да. Вы участвовали. Более 6000 специалистов было. Вот лейтмотивом этого форума стала национальная образовательная инициатива «Наша новая школа». На ваш взгляд, каким должен быть современный новый учитель? Какими качествами он должен обладать? Современный учитель, на мой взгляд, во-первых, должен быть образованный, интеллектуальный в таком полном смысле. Он должен быть понимающим в общении людей.
Лидером он должен лидером, быть? Он лидером обязательно должен авторитетом. Быть. Авторитетом? Авторитетом обязательно должен быть. Если он не лидер, если он не авторитет, если он не умеет общаться с людьми, если он не любит свой предмет, если он не любит детей, ему в школе делать нечего. Таких в школе не должно быть. Я бы хотела, чтобы принимали в педагогические вузы на конкурсном отборе. К сожалению, сейчас учитель материально построен так, что в педагогические вузы молодые люди не с охотой идут. А если идут, то вот. В школы работать потом не идут. Вот. Поэтому надо задуматься и о быте, и о материальном положении учителя. Вот стимулировать надо так, чтобы прием в вузы не всех подряд, кто заявление подает, а на конкурсной основе. Ну а как у вас в Карачаево-Черкесии? В Карачаево-Черкесии, я думаю, положение, ну я не скажу очень хорошее, но по крайней мере мы отвечаем всем требованиям, потому что по итогам ЕГЭ информация идет. Вот на всех уровнях наши ученики Карачаево-Черкесии никогда не подводили. Они очень любознательны. 1965 жылдан алып, 2009 жылға дейін ауыл мектебінде математика, физика, астрономия дәрістерінен оқытушы болып белсенді қылық еткен. 2006 жылда педагогикалық ілімлерінің кандидатлық диссертациясында етімізді яқлаған. Бәленші жылардың бойындағы белсенді әрекетлі, ердесімізге өз емістерінде берген. Мирослава Казакова 30-дан артық ілімі баспалаулардың соның санында 4 монографиядында авторы болады. Олар мектепте математика, мектепте физика, басланғыш мектеп деген орталық қырал баспа малларында ярық көргінілер. Сондай болып, көплігін ілімі құлықлары Россиялық емхалқылары ілімі практикалық конференциялардың ілімі ентіқларында да баспаланғынлар. Өз өмірін, яшауын, білімлендіруді, әлімі тармағын, ноғай адабиятын үрлендіруге бағыслаған оқытушы, Россияның ортақ білімлендіруінің сыйлы құлықшысы деген өрметлі атты да алған. Бір-бір адамлар бар, қаты сөзбен аңлатадылар. Бір-бір адамлар бар, сөзі де қаты туы. Манесі де терен. Айтар, құшақлап айтқанды етіп айтар, айтар, аңлатыр. Орысларды айтатан, не застрах, аза совесть деп. Ноғайша айтсаң, қорққаннан ту, ялғаннан, сүйгеннен оны бірге құлық еткен, оны оқытқан оқуларын, оны берген білімлерін аңлаған адамлар, оны оқушылары көбісі үйкен жолға шығып, үйкен ілмеден кеспе алған адамлар болғанлар. Расатанек болды, үшін айттың сен, яшауда заманлар болды, мен де ярдам тиген заманы бар еді, айтқым келмейді, ол айтпаға да ярамайды, ярдам тиген деп. Келетанеді мен қайғырма деп, өзін тыншайтып, ақын тоқтатып, асықпа деп, ол турашыл адам еді. Турашыл адам еді, аққа қақ деп, қараға қара деп, яшауда көтері затты адам сүйгендей болмайды. Келеді, дау деп отта янып, маған міндеп болды, міндеп болды, міндеп болды, сен адам танисын, сен көп адамды білесін, мына дейма ярдам керек, тоқтатып, аңлатып, үйрегіңді қинама, табармыз, сөйлесірміз деп, Черкесскеде қол өткен заманда да келеді, мына затпан разы туман, мына затпан разы туман, нау деп теріс не болады. Мен де аңлаймын, ну, яшауда көтеретіп түз болып болмайды. Адам, сау адамман қол өтсе, қасында әрбір адам өзінің ақылы бар, әрбір адам өзінің мұраты бар, әрбір адам өзі бір затқа өзінің мадарман қарайды. Соны себеп, мен айтатаным, асықпай тұрайық, деп етейік, деп етейік. Терең алып қараған заманда, мен оннан көп затқа үйренгенмен десем, от түз болайық деп ойланамын. Оқытушыдың айылынды кішкейден алып білімге, құлыққа сый беріле тағанын көріп өскен сыңар ұлы Казимир де, анасына сұп, яшауда оқытушының кеспісін сайлаған. Ол бұынлерді аграрлы технологиялық колледжінде оқытушы болып істейді. Анам бек еғытып ше оғын. Бұны ақасы сөз көмен мен. Ну, анам ақатта, ақатымта, абасында, ну, маға заменила дегендей, который айтқан сөзінен таймайтан еді, айтақ сөзін басында ойланып айтып, соңда еттің ме, етпедің мен, зашын етпедің, сабай затты біліп, сүйтіп үйреткен мені.
деп несправедливо бір заманда да ұрсып не деп ондай зат болу жоқ. Басында аңлап, өзі ойланып, айтса не деп, аша деветпей деветкен болсаң деп. Қайым айтақ затта сөз таба алмаймын, егітіп шейді. Мен сөйле соны есімге түсіріп, ойлансам, ойланымын. Ба, Казимир, өзің бір 10% сонадырым болсаң, уже біраз тура яшағың дегендей болып. Бір заманда да алдап, өтірік айтып, нетіп, есімде туып, бірге жоқ бұны айтады. Маған ұрсыса, о, десейтін, мен шошылып болып, соның үшін ұрсатан еді. Өзі деп, іздер жаңа қайтып айтайым, ұрсыса да, прям жүрегіңе тиіп, сөйтіп, нетан еді. Аңлатып. Аңласаң, екінші кере уже озатты, повторяй етпей, нетпей, ойланып, ақ деп болмай еттады деп, сөйтіп тұрғаман аше. Соңғы жылдар әтвесіні болды аше менде. Соның арасында мен директор Матакаев, Азамат Ибрагимович, Казимир, үйде отырма, халыққа бір полезный зат етпей керек. Өзіңді де еңіл ойлақ, өзіңді әрі чувствовать етесің деп шақырды мені мында. Сау осын. Бек разыман, действительно, өзімді прямаш яңғы туғандай болып көрдім. Балаларман сөйлеп, балаларға ақыл үйретіп. Ор бір ше аңласа, менде яшауда бір ару бір ше еткемен деп, сона сүйініп, сүйтіп құлғы етіп басыладым. Көзімді қағаным, менде бала заманда удивляться таным. Бір сқасқа айтаман десе, ой сқасқа айтады, мен естіпеген сқасқа да айтады. А потом икон бұғын заманда аңладым. Прям сходу сәчінеті тұрған. Мен бала болып, балаларым нелерім, елдасыларым нелерім барды, садикті неде, сорын атларын айтып, нетіп, мен де удивляться таным. Уа, қайтып олады о, сказка деп. О, сөйлі ашы икон бұғын заманда аңлайман. Деп нетіп сәчінеті барған импровизив. Ашы, ну, кішкей заманда. Мирослава Алиевна тек оқытушы болып қалмай, ілімі әрекетшісі де, язушы да болған. Туған елін, халқын, яшауды саулай алал жүрегімен сүйген адам еді. Ну, о, вообще, язып қайтып басланды мама. Мама школда оқу етіп, шаһарда оқу еткен всю жизнь, басынан бастап, пенсия шыққашым. Сол пенсия шыққан заманда менде үйде туым мында. Маған айтады, о, пенсия шыққаман құлықты деп тасыла алмаймын, тағы да шығақпан құлыққа дейді. А мен білетаным мама, өзінің ауасын ана қиналған яшауын несін книга язяк болып даже деп в прямом смысле книга тұтта просто язып соны қалдырсам екен хотя бы в рукописном виде деп сөйтіп нетіп таныды мама. Со мама айтқанышы сон мұратыңды нетті та соны яста соны мама язып басылады міне 2000-ші годлардың басында и прям нетті түрленді, ана прямо жила деп көзлері елтырап нетіп бір затты язады, потом бір стихотворениеде яздым деп қайдам. Мен айтам, ашы мама продолжайды та, соның арасында мама айтады, кандидат кигене, сдавайте песню, кандидат не болмайсың, Мирослава деп, все время айтсаңдар ма дейді. Соң кандидатский защищайтын екен деп. Мен айтам, мама мені не сұрайсың да, в 2006 году кандидатский защищает мама. Өзі бірне, вот есть аксиома, на ноль делить нельзя. Школда балаларды үйретсе, көп затты айтадылар, нау деп болады и доказать можно вот так. А на ноль делить нельзя деселер, это аксиома была, то есть доказательства не было, а было понимание, что практически это невозможно. И со бұрғынды мама айтады, ва дейді, ясым, а менде физмат құтылғамын та, ма айтады. Сөйтіп-сөйтіп, на ноль дейді, мен кажется доказала это дейді. Ну, менде, ваше қайтып деп сораймын, в общем, білейік шын.
Соны мама маға көрсіп, нету еді. Там основа метода перпендикулярные прямые. Параллельные перпендикулярные прямые. И айтадыны қара, сөйшін, деп боса, вот, дважды два, деп, екі перпендикулярные прямойлар параллельные, четыре точки пересечения. Дважды два – четыре. Трижды два – шесть. И со затпан, если объяснять умножение да, и деление, как раз и выходит из этого, что на ноль делить нельзя, прям не практически применять ЭТП, а именно на уровне теории доказывается, что на ноль делить нельзя. И, соответственно, это переходит из аксиомы в теорему. То есть правило было в там, где аксиомы были, а стало в разделе, где теоремы. И мен де прям созмада сюд будет мне там мам кайдам мен се неингадар не смогу оценка вермея хаймойланма. Ну мада сюд корнет, что сен доказает кендей корю мен де. Соном ама диссертация я послала на эту тему и действительно защитилась. В 2006 году диссертационный совет НЭТ принял диссертацию, подтвердили. В 2008 году из Лондона Бринсутан приглашение Гельдома Мага. Мы хотим, чтобы вы приехали и лекции прочитали вот именно по вот этой диссертации ее. Мы вам обеспечим переводчика, мы вам все обеспечим проживание. Мен против болды маше мамага, мамадын возрасты икон еді уже со заманда да. И мама браз юрогы аушына таан еді. Сескендім ұзақ ел самолетман штурмаға. Может, өтірікті еткен боурман, білмеймін. Сескендім мамады, ебермедім мен. Қызғандым. Бек қызғандым мен. В общем, ор со диссертацияды, вот там они приглашались на мероприятие, со мероприятие, когда мероприятие проходит, всегда научные такие, выпускают они буклеты, что ли. Вот, идет рад, надо ей к домбай книжке с ее диссертацией. Ол оқытушылық ем ілмі әрекетінен де басқа бос заманында қолға қалемін алып, жүрек түбінен шыққан терен ойларын ақ қағытқа ятлау кепте көшірумен. Қара сөзбен жазу мүмкірлік таған еді. Бірнеше кітаптың да авторы болады. Наша библиотека была очень опечалена вестью о том, что умерла Мирослава Алиевна. Она была нашим читателем. Сотрудники ее очень уважали, потому что в ней чувствовалась сильная и талантливая личность. Интересно в ней было то, что такие, казалось бы, несовместимые таланты в ней совместились. Физика, математика, педагогика и параллельно литературное творчество. Интересный очень была человек, поэтому наша библиотека с ней сотрудничала. Мы провели встречу с ней молодежи, творческую встречу, чтобы показать молодежи вот такого человека. Мирослава Алиевна ведь была замечательным педагогом, она гордилась своими учениками, она гордилась тем, что она разработала собственную методику преподавания, значит, в области геометрии, теорию площади. Вот. И готовила и научную работу на диссертацию. В общем, и философия ее занимала. На философскую тему у нее тоже книги были. Но интересно то, что и литературное творчество у нее было и на ногайском языке, и на русском, и на карачаевском даже. Совершенно аналогично и адекватно. Она вот написала, например, поэму «Колесо жизни» на ногайском языке и эту же поэму на карачаевском. Это очень интересно. Ну, конечно же, печально то, что вот она ушла, а книги ее в нашем фонде будут храниться всегда. Она нам дарила их, и вот сейчас мы подготовили справочник «Литературная Карачаева-Черкесия», и, конечно же, мы ее тоже включили в наш справочник, биографическую справку о ней и список литературы,
ее произведения, издания и о ней статьи. Так что будем помнить, будем читателям нашим пропагандировать творчество Мирославы Алиевны, говорить, что была такая замечательная женщина, ногайская писательница, педагог, ученый, поэт, поэт-писатель, педагог, физик, математик. Вот недаром у нас выставка, когда мы во время, в общем, проводили вот эту нашу встречу, ее творческую, на которую были приглашены вот ее такие ученики, которые заняли уже в обществе у нас достойное такое хорошее место, и мы собрали все ее творчество, и выставка наша называлась «Физика и математика, проза и поэзия». Это вот то, что как раз ее характеризовало, ее творчество. Кеспидің шынтысы манда ұстасы болған Мирослава Казакова-дың яшауы көплеген яс оқытушыларға да екі көрім ем үлгі десем, яңылыс болмас. Аллах жәннетлесін Мирослава Алиевнаны. Мирослава Алиевнаны мен 2013 жылдан бері таныма. Ол жыл бізіне институтқа келген еркен ол. Кафедра естественно-математического образования деген кафедра бізді. Математик болып келген еді. Ол математика Эльмуланы кандидаты еді. Ол кезі далай бош кандидат түледі. Аны орысша айтқанда открытиясы болып алай. Ол алай неметкен методиканы ашқылаған еді дүнияда. Математика Эльмуда методикада болмаған затыны ол ашқылап, это было ее изобретение, это новизна была ее такая, ол орысша айтқанда она изобрела, как говорится, выявила, исследовала два метода решения математических задач. Это было лично ее изобретение. Анан сорадан көп ачкылган затлары бар еді, патентлері да бар еді, математиканың үстінен, оқуының білімінің ілмінің үстінен. Бек терен ақылы адам еді, терен білімлі адам еді, адамлығы бір дауылы адам еді Мирославаны. Қатында болған адамға болушылық еткелей, білеген салғалай, ол керті да ол таянчақ адам еді айтырға. Аны, аңға таянырға, аны бұл орысыл айтығалай, в разведку можна болы дегелей. Базарға болуға еді ол адамға, керті ақылы телен адам еді. Аллах жәндетлетсін. Борис Тагирович бұл бірге профессор бар, бізде Борис Тагирович Кашароков деп, тұш қыралан тілерінде, екісі бірден үшілеп тұрғалы әркен шағарда школда. Борис Тагирович ректор болған саты қоймай тілеп алып келіп бізге кафедраға тамадалықта етіп, математикадан докторға алы еткен еді. Арты сауылығы қарусызырақ болып жүре алмай әркен шағардан бері алай ішіні қойған еді. Сонра ол құрым математика білімде әлімі ұзатыла ашқыламағанда Мирослава жазушы еді, Мирослава назымушы еді, Мирослава шайыр еді. Мирослава айтылып тұрған публицист еді. Публицистен сонра да кескіз білесі саны Рабиғатын үсінінен екі түрлі кітабы шыққаны, анан сонра жашауының чархы деген поэтический кітабы шыққаны. Аны ол кітабы қарашай тілде, ноғай тілде де шыққан еді. Аны қарашай тілде шыққан варианты бұла жиылып, қарашай тілінің ұстазылары республикада семинарды өткен ек, біз мамында институтта бірді бек жаратқан елі. Алай тиражы азырақ болған себепле ол енді азайғанды, ол шықса да болуға де, бірді бек жаратып, ұстазыла да бізді Мирославаны алы етейік. Бек қиналдық Аушханына замансыз кеткен, Аллах жәндетлетсін. Сегодняшняя школа до неузнаваемости другая, чем та, которая была. В худшую сторону или в лучшую? В смысле информационного направления в лучшую. Но очень много нежелательного вклинилось в это дело. Сейчас дети читают, говорят, мало читают. А если не читать, то грамотность у ребенка не будет развиваться. Грамотность именно в чтении.
одно и то же слово сейчас встречаешь, в другой раз встречаешь, и оно запоминается зрительно дальше, что помогает грамотному письму. Ну вот сегодня родители и ученики воспринимают учителя как продавца знаний, а они потребители. И учителя в большинстве своем уже не служат образцом для подражания для своих учеников. А как у вас в Карачаево-Черкесии? Ведь это Северокавказская республика, где испокон веков воспитывается уважение к старшим. И наверняка у вас этой проблемы не должно быть. У нас такой проблемы нету, я вам скажу. Мы провинция. Вот. У нас дети владеют несколькими языками, а каждый язык имеет свой стиль, свою глубину знаний, морали и так далее. Ребенок, знающий несколько языков, он, несомненно, интеллектуально выше, чем ребенок, который знает только один язык. Өзі бүгін бізім арамызда йоқ болса да, ол яшауда ярық ізді қалдырған. Оның аты халқымыздың есінде өмірлерге сақланайық. Сол ыз оның әйеліне, қардаш қауымына яшауда икон күшті берер деп ойланамыз.